Бір жарым ғасырлық тарихы бар Экспо көрмесін өткізу Астанаға бұйырды. Кеңес үкіметінің 15 мемлекетін артқа сыпырып қойып, келер жылы Астана төрткіл дүниені өзіне қаратпақшы. Дәл осы уақытта қаладағы көлік нөпірі де күшейет. Себебі бір мезгілде ел ордаға 5 миллион адам ағылады. Сондықтан көрменің жетістігі де ел абыройы да қауіпсіздік деңгейіне байланысты болмақшы. Экспо 2017 будет приковано повышенное внимание. Сочиде митингілер мен демонстрацияларға шектеу қойылған, қару саудасына тыйым салынған, басқа қалалардан келетін көліктердің кіруіне жол жабылған. Бізге де осыны ойластыру қажет. Бұл әлемдік тәжірибе және барлық жерде мұны адамдар түсінеді. Шенділер алдағы уақытта Экспо 2017 мобильді қосымшасын енгізуді жоспарлап отыр. Басқалаға ат басын бұрған кез келген шетелдік смартфондағы осы қосымшаны пайдалану арқылы сол аймақтағы полицейдің фотосын көріп, аты жөнін анықтайды. Әрі такси, жедел мед жәрдем шақыра алады. Шұғыл кері байланыс арнасы да алақандағыдай көрінеді. Қалтаңда мұндай жол көрсеткіш болса, әрбір адам өз қауіпсіздігіне алаңдамайды. Я хотел бы разделить на два направления. Бұл тек Экспо үшін емес, жалпы қала тұрғындарының қауіпсіздігі үшін атқарылып жатқан шара. Сондықтан біз бұл жұмыспен айналысатын арнайы топ құрып, қылмыстық шаралар мен заңсыз миграцияның алдын алу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бақытжан Сағынтаев Ақтөбеде төбе көрсеткен террорлық топтардан сақтану қажет екендігін айтты. Бүлік шығарғысы келгендер бұл жерде де белсенділік танытуы мүмкін. Ал ең бастысы осы уақыт аралығында қалада қару сататын дүкендер қызметін тоқтатады. Бұл көрмеге келгендердің қауіпсіздігін еселейді. Айжан Шамшидин, Бауыржан Қажақанов, Алматы телеарнасы, Астанадан.